және арматуралау. Дәрістің мақсаты: қосалқы арқалықты есептеу және арматуралау. Дәрістің жоспары: бас арқалықты есептеу және арматуралау, қосалқы арқалықты есептеу және арматуралау. Қосалқы арқалықты есептеу және арматуралау. Көлденең күштердің мәндерін анықтаймыз. Шекті тіректе Q үлкен 1 тен 0.4 Q L 0.1. Бірінші арқалықты тіректен сол жағында Q үлкен 2 тен 0.6 Q L 0.1. Бірінші арқалық тіректен оң жағында және барлық басқа тіректерде Q үлкен 3 тен минус Q үлкен 4 тен 0.5 Q L 0.2. Қосалқы арқалықтың көпкірілген эпюрасын салу үшін моменттердің шамасын келесі формула бойынша анықтайды. M тен бета жақшаның ішінде Q плюс V көбейтілген L 0 квадрат. Қосалқы арқалықты есептеу және арматуралау. Көлденең күштердің мәндерін анықтаймыз. Біріншісі, шекті тіректе Q үлкен 1 тен 0.4 Q L 0.1. Бірінші арқалықты тіректен сол жағында Q үлкен 2 тен 0.6 Q L 0.1. Бірінші арқалықты тіректен оң жағында және барлық бас тіректен Q 3 тен минус Q 4 тен 0.5 Q L 0.2. Қосалқы арқалықтың көмкірілген эпюрасын салу үшін моменттердің шамасын келесі формула бойынша анықтаймыз. M тен бета жақшаның ішінде Q плюс V көбейтілген L 0 квадрат. Мұндағы бета уақытша және тұрақты
күш салмақтардың қатынасы балансты кесте арқылы анықталатын коэффициент. Қосалқы арқалықтың есептік қимасы арқылы және тректе таврлы болады. Осындай қимасының өлшемдері BF тен L. Сөресінің екі қосалқы аралықтың адымына тең. BF тен дельта сөресінің биіктігі плитаның қалыңдығына тең. HB қосалқы арқалықтың биіктігі және ені. Арқалықтағы тавр қимасының сөресі сығылған аймақтарда орналастырылады. Тавр қимасының есебі екі жағдай бойынша жасалуы мүмкін. Егер X тең немесе үлкен H-тан, онда бір есептік жағдайда, ал X кіші немесе тең F HF-тан. Ол есептік екінші есептік жағдайда. Ол үшін шартты тексеру керек. M кіші немесе үлкен, кіші немесе тең R-дан RB, BF көбейтілген HF жақшаның ішінде H0 минус 0.5 HF. Мұндағы бета уақытша және тұрақты күш салмақтардың F бөлінген G қатынасы байланысты кесте арқылы анықталатын коэффициент. Қосалқы арқалықтың есептік қимасы арқалықта және тректе таврлары болады. Осындай қимасының өлшемдері BF тен L. Сөресінің екі қосалқы арқалықтың адымына тең. HF тен дельта сөресінің биіктігі плитаның қалыңдығына тең. HB қосалқы арқалықтың биіктік және ені. Арқалықтағы тавр қимасының сөресі қосалқы сызылған аймақтарда орналастырылады. Тавр қимасының есебі екі жағдайда жасалуы мүмкін. Егер X тең немесе кіші H-тан, онда бір есептік жағдайда, ал X тен немесе кіші үлкен HF-тан екі есептік жағдайда. Ол үшін шарттарды тексеру керек. M
кіші немесе тең r b көбейтілген f b f көбейтілген h f шақшаның ішінде h 0 минус 0.5 f. Бірінші есептік жағдайда x кіші немесе тең f h f-тан сызылған аймақ сөресінің бойында жатады. Бұл жағдайда тавр қималы иілген элементтер көлденең қимасы тік бұрышты жалғыз арматуралы элементтер сияқты есептелінеді және өлшенеді. BF көбейтілген H 0 тең болу керек. Екінші жағдайда X үлкен немесе тең F H F-тан сызылған аймақтың биіктігі сөресінің биіктігінен төмен орналасады. Бұл жағдайда тавр қимасы шарттар түрде екі қимаға бөлінеді. Біріншісі қырдан тұратын қима және екіншісі қырдан екі сыртқы жағдайына асылған тұрған сөреден. Арқалықтағы максималдық моменттер бойынша M1-тен ол бірінші аралықта, M3 екінші аралықта. Созылған арматураның көлденең қимасының ауданы анықталады және сортан бет бойынша қаңқалардың төменгі стержендердің диаметріне белгіленеді. Қосалқы арқалықты бірінші аралығы екі жазық қаңқамен арматураланады. Осы қаңқаның көлденең стержендердің диаметрі дәнекерлеу шарты бойынша қойылады. Ал олардың адымы S1 және S2 көлденең күштің әсерінен есептеу арқылы табылады. Бірінші есептік жағдайда сығылған аймақтың сөресінің бойында жатады. Бұл жағдайда тавр қималы иілген элементтер көлденең қимасы тік бұрышты жалғыз арматуралы элементтер сияқты есептелінеді және өлшенеді. BF көбейтілген H 0 тең болады. Екінші есептік жағдайда сығылған аймақтың биіктігі сөресінің биіктігіне төмен орналасады. Бұл жағдайда тавр қимасы шартты түрде екі қимаға бөлінеді.
қырдан тұратын қима және бірінші екі сыртқы жағынан асылып тұрған сөреден. Арқалықтағы максималдық моменттер бойынша М1 бірінші арқалықта, М3 екінші арқалықта созылған арматураның көлденең қимасының ауданы анықталады және сортамент бойынша қаңқалардың төменгі стержендердің диаметріне белгіленеді. Қосалқы арқалықтың бірінші аралығы екі жазық қаңқамен арматураланады. Осы қаңқаның көлденең стержендердің диаметрі дәнекерлеу шарты бойынша қойылады. Ал олардың адымы S1, S2 көлденең күштің әсеріне есептеу арқылы табылады. Қосалқы аралықтың тіректегі тавр қимасының сөресі созылған аймақта орналастырылады. Бұл жағдайда тавр қимасының тік бұрышты элементтер сияқты қарастырып есептейді. Бірінші аралық тіректегі момент бойынша қосалқы аралықтың биіктігі тексеріледі. Ол үшін аралықтың ені B қабылданады және бетон сызылған аймағының салыстырмалы биіктікті орнықты шамаға тең деп қабылдайды. H 0-тен түбір асты M бөлу AM көбейтілген RP көбейтілген B және 1.8 түбір асты M шақшаның ішінде R B көбейтілген B. Мұндағы альфа M тен 0.289. Қосалқы аралықтың биіктігі және ені қабылданады. H K тен H0 қосылған альфа B A B K тен 0.3 минус 0.5 көбейтілген H K. Қосалқы аралықтың тіректегі моменттер бойынша M2, M4 арматураның көлденең қимасының ауданы анықталады және AS бойынша тіректерде торлар 7D, 8D қабылданады. Осы торлардың көлденең
стержендері жұмыстық деп саналады. Торлардың ені B кіші немесе тен 1 бөлінген 2 L 2 кем болмау керек. L 2 қосалқы ара арқалықтың аралығы. Қосалқы қосалқы арқалықтың тіректегі тавр қимасының сөресі созылған аймақта орналастырылады. Бұл жағдайда тавр қимасының тік бұрышты элементтер сияқты қарастырылып есептеледі. Бірінші аралық тіректегі момент бойынша қосалқы арқалықтың биіктігі тексеріледі. Ол үшін арқалықтың ені қабылданылады және бетон сызылған аймағының салыстырмалы биіктікті орнықты шамаға тең деп қабылдайды. H0 тен түбір асты m бөлінген альфа m көбейтілген r b көбейтілген b тен 1.8 түбір асты m шақшан түбір асты бөлінген r b көбейтілген b. Мұндағы альфа м тен 0.289. Қосалқы арқалықтағы биіктігі және ені қабылданады. H K тен H 0 плюс A B K тен шақшан ішінде 0.3 минус 0.5 көбейтілген HK. Қосалқы арқалықтың тіректегі моменттер бойынша M2, M4 арматураның көлденең қимасының ауданы анықталады және AS бойынша тіректерде торлар 7-ті, 8-ті қабылданады. Осы торлардың көлденең стержендері жұмыстық деп саналады. Торлардың ені B кіші немесе тен 1 бөлінген 2 L 2 кем болмау керек. L 2 қосалқы арқалықтың аралығы.
Бас арқалықты есептеу және арматуралау. Бас арқалықтың есептік схемасы көп аралықты қиылмаған арқалықтар ретінде қарастырылады. Бас арқалықтарға қосалқы арқалықтар тірелген жерде жинақталған тұрақты және уақытша күш салмақтар әсер етеді. Тұрақты күш салмақтар G үлкен тен G үлкен 1 қосылған G үлкен 2 қосындысына тең. Мұндағы G 1 плитаның және қосалқы арқалықтың салмағынан пайда болған жинақталған күш салмақ. G2 қосалқы арқалықтардың арасындағы бас арқалықтың бөліктердің салмағынан пайда болған күш салмақ. Бас арқалықтар қабат аралық тұтас жабынған әсер ететін уақытша күш салмақтардың жүктізіледі. Қиылмаған бас арқалықтың есебі күштердің қайта таралуын ескертетін шектік тепе-теңдік әдісі бойынша орындалады. Бас арқалықтың есебі бірнеше жүктеу схемасын жасалынады. X қосымшасының әр түрлі жүктеу схемасын тіректегі және ору аралықтағы иіші моменттер мен көлденең күштер анықталады. Бас арқалықты есептеу және арматуралау. Бас арқалықты есептеу схемасы көп қабарлы, көп аралықты қиылмаған арқалықтар ретінде қарастырылады. Бас арқалықтағы қосалқы арқалықтар тірелген жерге жинақталған тұрақты және уақытша күш салмақтар әсер етеді. Тұрақты күш салмақтар G1 қосылған G2 қосындысына тең. Мұндағы G1 плитаның және қосалқы аралықтың салмағына пайда болған жинақталған күш салмақ. G2 қосалқы аралықтардың арасындағы бас аралықтың бөліктердің салмағынан пайда болған күш салмақ. Бас арқалықтар қабат аралық тұтас жабынған әсер ететін уақытша күш салмақтармен жүктеледі. Қиылмаған бас арқалықтың есебі күштердің қайта таралуына ескертетін шектік тепе-теңдік әдісі бойынша орындалады. Бас арқалықтың есебін бірнеше жүктеу схемасымен жасалынады.
X қосымшасының әр түрлі жүктеу схемасын тректегі және аралықтағы үйіші моменттер мен көлденең күштер анықталады. I тен альфа көбейтілген G плюс бета ню Q тен гамма G плюс дельта ню. Мұндағы альфа, бета, гамма және дельта коэффициенттері X қосымшадан жүктеу схемасы бойынша алынады. Әр жүктеу схемасы M және Q эпюрасын тұрғызғаннан кейін жүктеу схемаларын қиыстыру комбинациясы жасалынады. Эпюра бойынша моменттердің шамасын ең жоғарғы болған тректерде пластикалық топса пайда болады және күштер қайта таралады. Осындай себебінен күштердің шамасы 30%-ға дейін төмендейді. Күштердің қайта таралуына ескертіп бас аралықтың M және Q эпюрасын салынады. Тректегі ең үлкен момент бойынша бас арқалықтардың өлшемдері тағайындалады. H 0 тен түбір асты M бөлінген альфа M көбейтілген R B көбейтілген B тен 1.8 түбір асты M бөлінген R B көбейтілген B альфа тен 0.289 H тен H 0 плюс A B тен 0.3 минус 0.5 қосылған H. I тен альфа көбейтілген G қосылған B да көбейтілген ню. Q тен гамма көбейтілген G көбейтілген дельта көбейтілген ню. Мұндағы альфа, бета, гамма және дельта коэффициенттері X қосымшадан жүктеу схемасы бойынша алынады. Әр жүктеу схемасы M, Q эпюрасын тұрғызғаннан кейбір жүктеу схемаларын қиыстыру жасалынады. Эпюра бойынша моменттердің шамасы ең жоғарғы болған тректерде пластикалық
топса пайда болады және күштер қайта таралады. Осының себебінен моменттердің шамасы 30%-ке дейін төмендейді. Күштердің қайта таралуын ескертіп, бас аралықтың M және Q эпюрасын салынады. Тректегі ең үлкен моменттер бойынша бас аралықтардың өлшемдері тағайындалады. M 0 тен 1 асты M түбір M бөлінген альфа көбейтілген RP көбейтілген B тен 1.8 түбір асты M бөлінген RP көбейтілген B. Альфа дегеніміз 0.289-ға тен. H тен H 0 қосылған A. B дегеніміз 0.3-0.5 қосылған көбейтілген H. Бас арқалықтың есептік қимасының арқалықта және тректе таврлар болады. Арқалықтағы моменттер бойынша созылған арматураның көлденең қимасының ауданы анықталады және сортамент бойынша қаңқалардың төменгі стержендердің диаметрі белгіленеді. Қаңқаның ұзындығы тректерге дейін жеткізіледі. Ол қаңқа тек қана арқалықтың ортасында орналастырылады. Бас арқалықтың тректегі тавр қимасының сөресі созылған аймақта орналастырылады. Осы жағдайда тавр қимасының тік бұрышты элементтер сияқты тректегі моменттер бойынша арматураның көлденең қимасының ауданы анықталады және қаңқаның жұмыстық стержендердің диаметрі табылады. Тректің жоғарғы жағында қаңқаның екі данасы қойылады. Бас арқалықтың ортасында қосалқы арқалықтың тірегінің сығылған аймағы арқалығы деген күш бас арқалыққа таралады. Бас арқалықтың есептік қимасын және тректе таврлар болады. Арқалықтағы моменттер бойынша созылған арматураның көлденең қимасының ауданы анықталады. Және сортамент бойынша қаңқалардың төменгі стержендерге диаметрі белгіленеді. Қаңқаның ұзындығы және тректерге дейін жеткізіледі. Ол қаңқа тек қана аралықтың ортасында орналастырылады. Бас арқалықтың тректегі тавр қимасының сөресі созылған аймақта орналастырылады. Осы жағдайда тавр қимасының тік бұрышты элементтер сияқты есептейді. Анықталған және қаңқаның жұмыстық стержендері
диаметрі табылады. Тіректің жоғарғы жағынан қаңқаның екі данасы қойылады. Бас арқалықтың биіктігі ортасында қосалқы арқалықтың тірегінің сығылған аймағы арқалығы деген күш бас арқалықтарға таралады. Осы күшті бас арқалықтың көлденең стержендері қабылдайды және қажетті жағдайда осы жағдайда қосымша тор қойылады. Қосалқы арқалықтың тіректегі реакциясының әсер ететін аймақтың ұзындығы А тең 2 H, S қосылған V. Қажетті жұмыстың арматураның көлденең қимасының ауданы А тең F шақшан ішінде 1 минус H H бөлінген H 0 көбейтілген R. Мұндағы H 0 бас арқалықтың жұмыстық биіктігі HS қосалқы және бас арқалықтағы тосылған арматураның арасындағы арақашықтық. Бақылау сұрақтары.